Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығы мен қала күніне орай шаһарда бірқатар әлеуметтік нысандар пайдалануға берілді. Таразға тарту жобасы аясында жаңа орталықтардың ашылуына аймақ басшысы Бердібек Сапарбаев қатысып, ленталарын қиды, сондай-ақ мереке қарсаңында тұрғындарға 45 пәтерлі көпқабатты үйдің кілті табысталды. Облыс орталығы Тараз қаласында қандай нысандар ашылды? Енді қонақтар мен тұрғындар қандай саябақтарда демала алады? Нысандардың ашылу салтанатына әріптесім Келбет Шәмші қатысып айтқан еді. Облыс әкімі ең алдымен шаһардағы Мамыр саябағындағы білім аллеясының жұмысымен танысты. Мұнда білім саласына қатысты барлық іс-шаралар мен жиындар өткізіледі. Демеушілер есебінен салынған нысанда 12 дана орындық, 15 жарық шамдары қойылып, тастар төселіп, жан-жағы абаттандырылған. Білім аллеясының жобалық құны 30 миллион теңгені құрайды. Жалпы аллеяның құрылысына өңірдегі екі жоғары оқу орны мен колледждер ұйытқы болған. Облыстық білім басқармасы және осы облыстағы екі жоғары оқу орны атсалысты. Бұл жер алдында қараусап қалған жер болатын. Кішіне талдар да кесілмеген, адамға келгенге де бір сондай ретсіз жер болатын. Қазір енді мінекей көріп отырсыздар. Жаңадан мынау бұршақтар төселді. Бүкіл орындықтары қайтадан жаңаланды. Орындықтарды біз мынау білімге байланыстырып, қаламсап есебінде, сызғыш есебінде жасадық. Одан кейін мынау жарықтандыру мәселесі бұл жерде мүлдем жоқ болатын. Мынау заманауи үлгідегі 15 шамды, жарық шамдарын орнаттық. Келесі нысан ана мен бала сквері. Бұл нысанды қала күніне орай Тараз энергоцентр тарапынан ұсынылып отыр. Сквер толығымен абаттандырылып, жарық шамдары қойылған, балаларға арналған ойын алаңдары да бар. Жоба құны 25 миллион теңгені құрайды. Идея это наша, но деньги без денег. Что будешь делать? Ничего не сделаешь. Но хорошо, что им большое спасибо, что они поддержали. Өңір басшысы бұдан кейін қаладағы Сүлейменов көшесі соңында 45 пәтерлі көпқабатты тұрғын үйдің кілтін табыстау рәсіміне қатысты. Нұрлы жер бағдарламасы бойынша баспана үй кезегінде тұрған жеті мүгедек және көпбалалы отбасыларға берілді. Аталған баспананы бином серіктестігі салған. Әріне кілттен бірге арнайы шаң сорғыш сертификаты табыс етілуде. Ибраев Ақылбек Қалыбекович. Жалпы биыл 670 мың шаршы метр үй беруіміз керек. 50 көп қабатты үйлер. Қазіргі таңда соның 32-сі берілді. Тараз қаласы бойынша 1400 пәтер енді арман қарай жалғасады. Мынау ертең Тараз қаласының күні, соның қарсаңында тағы да қосымша 90 пәтерлік үй берілейін деп отыр. Мына кезекте тұрған азаматтарға бұл жұмысты біз арғай жалғастырамыз. Пока осылай жол болады, ана Пушкин көшесіндегі жолды жөндейміз. Ан бәрі біткеннен кейін мына жолда жөнделеді. Енді ішінде енді жарығы, суы, жылуы, газы барлығы бар. Мектеп келесі жылдан бастап мына жерде 1200 орындық мектеп саламыз. Зәуре Жаналақова 10 жылдан бері пәтер жалдап келген көпбалалы ана. Мереке қарсаңында екі бөлмелі үйдің иесі атанып отыр. Бізде осындай жақсылықтарға қол жеткізіп жатқанымыз ең әуелі президентіміздің арқасы. Әлі қашанда осындай жақсылықтарға жете берейік, сіздерге де жұғысты болсын. Мінекей баспаналы болып жатырмыз. Барлықтарыңызға рахмет айтамыз. Әр қашанда осындай жақсылықтар елімізде бола берсін. Ал келесі кезекте Арай алқабы 2 тұрғындар үшін жаңа әлеуметтік дүкен есігін айқара ашты. Бұл облыста ашылып отырған 15-ші әлеуметтік дүкен. Мұнда тауарлар нарық бағасынан арзан саудаланады. Жоба құны 46 миллион теңге. Сондай-ақ Арайлық тұрғындар үшін кешенді балалар ойын және спорттық алаңшасы ашылды. Балалар алаңшасының негізгі қаржыландыру көзі Самұрық қазына ұлттық әл-ауқат қоры. Мұнда тұрғындар жастар мен жасөспірімдер салауатты өмір салтын ұстану мақсатында спортпен шұғылдануына болады. Біз тек қана бюджеттің есебінен емес, мынау демеушілердің есебінен де салып жатырмыз. Соның біреуі мынау Самұрық қазына компаниясы. Былтыр бұл компания бізге осындай үш спорт алаңын салып берді. Байзақ, Қордай аудандарында, и мына Тараз қаласының Қаратау мөлтек ауданында. Мына бүгін мына сіздерде Байтерек ауданында 37 пәтер бір жақсы болсын балдарға ойнайтын деп, мына жағында мынау спорт площадкасы, оның үстіне осы Самұрық қазына Тараз компаниясының бағдарламасы бар. Мейлің елім деген. Ол бағдарламаға мен неше жыл болды? 5 жыл. Вот 5 жыл болды. Мен бұл компанияны, бұл бағдарламаны Ақтөбеден білемін. Сонда да біраз осындайлар салынып еді. Сондықтан жерлестер сіздердің аттарыңыздан мына Самұрық қазына компаниясына, оның ішінде мынау Самұрық қазына Тараз компаниясына үлкен рахмет.
Бұдан бөлік мереке қарсаңында Сәкен Сейфуллин көшесі бойындағы скверде жаңғырды. Таразға тарту жобасы аясында Сәби қайырымды қоры тарапынан балалар ойын алаңшалары орнатылған. Мұнда жарық шамдар, орындықтар, қоқыс шашықтары қойылып, скверге толық абаттандыру жұмыстары жүргізілген. Бүгін біз Қазақстанның ең көне Тараз қаласына аса құрмет көрсетіп, балаларға арналған ең үлкен ойын қалашығын ашып отырғанымызға өте қуаныштымыз. Біздің сәби қорымыз 20 жыл бойы өзінің авторлық жобаларын іске асырып, жұмысын жемісті атқаруда. Жобалардың ішіндегі спорт бағдарлама ең басты бағыттардың бірі болып табылады. Осы жобаның аясында Қазақстанның 14 өңірінде 48 нысандарын тұрғыздық. Жамбыл қаласында, Тараз қаласында салған нысанның жалпы көлемі 1500 шаршы метр құрайды. Және оған 44 миллион теңгеден астам қаражат жұмсалды. Осылайша қала күнінде ел игілігі үшін бірқатар нысандар пайдалануға берілді. Жыл соңына дейін тағы да нысандар ашылатын болады. Келбет Шәмші, Тілеуқабыл Саржан, Жамбыл Ньюс.